Армысыздар, отырар телернасының тікелей эфирінде ақпарат 16-шы қыркүйек түйсен бүгінгі жаңалықтар легін сынат. Студияда Жанерке Хумар, алдымен аңдатпаға назар салыңыз. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова Түркістан облысына жұмыс сапармен келді. Түркістан облысында алғаш рет Тәжікстанға 110 тонна ірі қарамал еті экспортталды. Полиция басқармасының ғимаратында бейне бақылаудың көзі жетпейтін 40 соқыр аймақ бар, сонымен қатар қылмыстық атқару жүйесіне қарасты мекемелерді тексеру кезінде 200-ге тарта бейне жетонның жұмыс істемейтіні белгілі болған. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова Түркістан облысына жұмыс сапарымен келді. Ол президенттің жолдауында жарияланған әлеуметтік бастамалардың орындалу жолдарын зерделеді. Жұмыс сапарында өңірде жолдаудағы тапсырмаларды жүзеге асыруға қажетті жағдайлардың жасалғанын атап өтті. Түркістан облысына жұмыс сапармен келген вице-премьер облыс орталығындағы нөмірі 28-ші мектепке барып, орта білім беру саласындағы цифрлық бастамалармен танысты. Айта кетейік, пилоттық негізде қолға алынған алақан жүйесі оқушыларға биометриялық бақылау арқылы ғимаратқа кіруге, асхана мен кітапхананы пайдалануға мүмкіндік береді. Жоба жұмысымен танысқан үкімет өкілі балалардың жеке деректерінің қорғалуына да назар аударды. Балабақша мен мектеп ортасындағы оқу бағдарламасын сәйкес түсіндіру. Сонан кейін мына типолар, біздің типо дейміз қазір колледждер, олардың бағдарламалары сондай болу керек, ертемен оқуды бітіргеннен кейін бірден нарықта жұмыс таба алу мүмкіндігін қарастыруымыз керек. Сондықтан жаңа біз Алматы облысында Талдықорғандағы политехникалық институт осында шақырып, политехникалық колледжді көрсеттік. Ол колледж бүгінгі таңда халықаралық салалық нормативтерді енгізген. Вице-премьердің өңірдегі сапары аясында облыста білім сапасын арттыру мәселелері бойынша кеңес өтті. Мәжіліске мектеп директорлары мен колледж басшылары қатысты. Аймақта президенттің тапсырмаларын орындау шеңберінде мектептермен кешенді жұмыстар жүргізілуде. Мәселен, Түркістан облысында 280-нен астам мектеп мақсатты мектептер ретінде белгіленді. Олар министрлік жанындағы институттар мен әдістемелік көмек алады. Бұл мектептердің мұғалімдерін 3 деңгейлі оқыту қарастырылған. Президент өз жолдауында келесі жылдан бастап әлеуметтік әмиян механизмін енгізуді тапсырды. Облыста мектеп оқушыларын тегін тамақтандыруды қамтамасыз ету үшін осы жобаны қолдану бойынша белсенді жұмыстар жүргізілуде. Сондай-ақ мектепке дейінгі білім беру үшін ваучерлік қаржыландыру жобасы ұсынылды. Бұл жағдайда ата-аналар балаларын балабақшаға емес жергілікті бюджеттен бөлінген ваучерлерге кезекке тіркейді. Еркін орын таңдау арқылы ақша қызмет алушыға принципі жүзеге асырылады. Түркістан облысында алғаш рет Тәжікстанға ет экспортталды. 110 тонна ірі қарамал етіне келісім шартқа отырған жергілікті кәсіпкер бүгін бірінші өнімін жөнелтті. Толығырақ тілші тарқатады. Сайрам ауданынан алғаш рет Тәжікстанға 17 тонна ет экспортталады. Бұған дейін Иран, Ресей мен Өзбекстан нарығына шыққан жергілікті өнім енді тәжік жұртшылығына жеткізіледі. 14 жылдан бері осы салада жүрген Қайбата жауапкершілігі шектеулі серіктестігі әрбір бастан орта есеппен 250 келі өнім алатынын айтады. Құдайдың қалауыменен бүгінгі күнде бірінші рет Тәжікстанға ет жіберіп жатырмыз. Мал бордақылап жатырмыз қазір. Қазіргі таңда бізде 15 мың басқа мал бордақылайтын жайымыз бар. Тағы да 50 мың басқа дайындалатырмыз Арыс қаласынан. Жоғарғы сапа ет, бірінші деп те айтылмайды, жоғарғы сапа ет деп айтылады. Осы жанандай, жаңа айтып кеткендей, ақбас пародасы біздікі. Өңір аталған сала бойынша жетекші орында тұр. Атап айтқанда, ірі қарамалы етінің 80%, қой етінің 75% облыстың еншісінде. Ал алғашқы жеті айдың өзінде 6-9 мың тонна сиыр мен 4-7 мың тонна қой еті шетел нарығына шығарылады. Мамандар енді шек қарындарды өңдеп, Қытайға тасымалдау жоспарда бар екенін жеткізді. Енді ең алғашқы болып, ірі көлемде осы Қайбата серіктестігі Тәжікстан елімен үлкен келісімшартқа договорға қол қойды. Келісімшарттың көлемі 110 тонна бір жылдық. Енді алдағы уақытта ет келісімшарт арғы жалғасып атса, үлкен көлемде жеткізуге дайын. Біздің Түркістан облысына көптеген қазір Қытайдың инвесторлар келіп отыр. Олардың бірінші кезектегі сұраныстары су өнімдер, жалпы малдың ішкі қалдық өнімдері. Ішек қарны бар, аяқ, сирақ деген сияқты, қан деген сияқты. Олар енді біз қазір реестрге оны министрлік тарапына ұсыныс беріп отырмыз. Жылдамдату туралы реестрге тіркесе, біз осы кәсіпорындар арқылы біз сол ішкі су өнімдерді Қытайға, Қытай еліне экспорттауға дайынбыз.
Айта кетейік, жыл басынан бері 112-де 8 мың тонна ет, 280 мың тонна сүт, 144 миллион дана жұмыртқа өндірілді. Ал келер жылы 1500 бас ірі қара малды сою және өңдеу және мал сату биржасы жобасын жүзеге асыру көзделіп отыр. Әсел Мәлік, Мирас Ашенов, Александр Карпивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. 2021 жылы тергеуге алынған азамат қатты соққыдан қайтыс болған еді. Оған кінәлі деп танылған 4 қызметкер сотталды. Ал биыл құқық қорғау органдарында азапталдым деген шағыммен 23 арыз түскен. Бірақ ақпарат расталмапты. Мұндай жағдайдың алдын алу мақсатында қазір арнайы іс-шаралар өткізіліп жатыр. Қылмыстық атқару жүйесіне қарасты мекемелерді тексеру кезінде 200-ге тарта бейне жетонның жұмыс істемейтіні белгілі болған. Сонымен қатар Абай аудандық полиция басқармасында 40 соқыр аймақ анықталған. Прокурорлар бұл қылмыскерлерді тасымалдау кезінде олқылықтың пайда болуына кеп соғатынын айтады. Сондықтан арнайы форум өткізіп мәселені ортаға салды. Іс-шараның негізгі мақсаты азаптаудың алдын алу шараларын пысықтау және қызметкерлердің санасына азаптауға мүлдем төзбеушілік қағидатын қалыптастыру болып табылады. Қала прокурорының тапсырмасымен мобильдік топ жұмыс істеуде. Мобильдік топтың негізгі міндеті осы азаптаудың алдын алу бойынша тексеру жұмыстарын жүргізеді. Яғни үш этапты алгоритм жұмыс жасайды. Қазіргі таңда 2024 жылға азаптау деректері тіркелмеген. Естеріңізде болса, 2021 жылы тергеуге алынған азамат соққыға жығылып, криминалдық полиция басқармасынан өлі денесі шыққан болатын. Оған қатысы бар деп танылған төрт шенді былтыр 2 жылдан 7 жылға дейін сотталды. Тұрғындар құқығын қорғау мақсатында адам құқықтар жөніндегі жергілікті өкіл мемлекеттік мекемелерде тұрақты түрде тексеріс жүргізу қолға алынғанын жеткізді. Ағымдағы жылдың 8 айында барлығы 19 баруға жататын ұйымдар мен мекемелерге барды. Оның ішінде үш мандатты мекемелерге бару қорытындысымен тексеру іс-шараларын жүргізіп, шешім қабылдау үшін Шымкент қаласы прокуратурасына жолданған болатын. Жалпы 75 ұсыныстар енгізілді. Оның ішінде 71-і орындалды, 94.6%, 4-і орындалу үстінде. Тексеріс нәтижесінде 27 маман тәртіптік жауапкершілікке тартылса, үш лауазымды тұлғаға айыппұл салынған. Жауаптылар құзырлы орган өкілдері азаптады немесе құқығын таптады деген арызбен тұрғындар келіп жүгінетінін айтады. Дей тұрғанмен оны дәлелдеу мүмкін болмай жатады. Оның себебін сот сараптама орталығының мамандары атап өтті. Азаптау жасағаннан кейін ол 2-3 айдан кейін тек қана сараптама тағайындалады. Ол 2-3 айдан кейін оның қандай да бір жарақат іздері немесе оның басқа белгілері қалмайды. Белгілері қалмаған соң оны бізде оған баға беріп, ауық дәрежесін айтуға мүмкіншілік болмайды. Сараптама тағайындау қысқа уақытта керек екен. Одан бөлек басқа оның жарақаттарын салғанын, жарақат алғанын дәлелдеу ешқандай несі жоқ. Қадағалаушы орган өкілдерінің айтуынша, соңғы жылдары шенділердің қамауға алынған адамдарды азаптау фактісі айтарлықтай азайған. Мәселен, биыл мұндай шағыммен 23 арыз түссе, оның ешқайсысы дәлелін таппаған көрінеді. Ал күдіктілердің құқығын таптатпау үшін мамандар барлық ғимараттарды камерамен, қызметкерлерді бейне жетонмен қамтамасыз ету және оны онлайн бақылауға мүмкіндік жасау туралы ұсынысын жеткізді. Әсел Мәлік, Александр Карпивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Елімізде орын алған айшықты оқиғаларды Қазақстан жаңалықтар топтамасынан көріңіз. Су ресурстары және ирригация министрлігі жаңа су кодексінің жобасын әзірлеп мәжіліске енгізді. Бұл құжатта су ресурстарын тиімді пайдалану, су үнемдеу технологиялары мен суды қайта пайдалану жүйелерін қолданысқа енгізу мәселелері қамтылған. Кодекс жобасына су тасқыны мен құрғақшылықты алдын ала болжау бойынша толықтырулар енгізілді. Табиғи апаттардан келетін залалды азайту үшін кешенді ғылыми зерттеулер жүргізіліп, болжау мен модельдеуді жетілдіру, кадрлық әлеуетті арттыру, инфрақұрылымды дамыту жөніндегі іс-шаралар қолға алынуы тиіс. Су ресурстарын басқару жүйесін дамытудың 2024-2030 жылдарға арналған тұжырымдамасында да өзгерістер енеді. Бастысы су үнемдеу технологияларын барынша қамту, технологияларды енгізу деңгейіне қарай субсидия беру, тарифті төмендету механизмдері де қарастырылады. Сондай-ақ суармалы алқаптарға арналған су тарифін дақылдар түріне қарай есептеу мәселесі де бар. Бұдан бөлек жаңа су кодексінде мемлекеттік бақылау мен қадағалауды күшейту көзделген.
Атырау облысында поштамен келген заттарды ишшіліктер тексереді. Мақсат – сәлемдемелер арқылы қауіпті зиянды заттардың жолын кесу. Былтыр тіпті түрмеге жолданған сәлем соқаттың арасынан ишшіліктер есіріп кітапқан. Қазір өңірде аптасына 3 рет пошта арқылы келген заттар иттердің көмегімен тексерілет. Спаниел тұқымдас Хан 4 жылдан бері қылмыстық істерді ашуға жәрдемдесіп жүр. Ишшіліктің көмегімен жыл басынан бері 30-ға жуық заңсыздық әшкереленген. 4 көлігі жоқ есірткіні тауып қылмыстың жолын кесті. Ал қазір аптасына 3 рет пошта арқылы жеткізілетін сәлем мелері тексерет. Себебі арнайы құрылғылар анықтай алмаған күдікті заттарды ишшіліктер бірден табады. Поштаның әзбісі бар өзірін шақыртуымен, жаңағыдай өзір звондайды, өзір айтады, осындай жаңағыдай күдікті зат келіп тұр, соны тексерейік деп, соны бірге тексеріміз жаңағыдай деп, есірткіге қарсы іс-қимыл басқармасымен бірге бірлесіп жай келіп тексереміз. Бір күн бір объект болуы мүмкін, бір күн үш объект болуы мүмкін, әртүрлі. Жұмысқа байланысты ол, біз талғамаймыз. Қазір мынаны тексеріп болса, қазір уже колледжге келеді. Қазақстанның халық артисі, ән әлемінің жарық жұлдызы Димаш Құдайбергеннің елордадағы концерті аншлагпен өтті. 30 мыңға тарта адам сиятын Астана Арена стадионы 2 күн бойы көрерменге лық толы. Әлемге әйгілі өнерпаздың бірегей дауысын есту үшін жаһанның 80-нен астам елінен 10 мыңға тарта жанкүйер елордаға арнайы ат басын бұрған. Димаштың Stranger атты жеке концертін ұйымдастыруға 200-ден астам кәсіпқой маман атсалысты. Сонымен қатар 300-ден астам адамнан тұратын халықаралық өнерпаздар тобы өнер көрсетті. Олар Қытай, Ресей, Камерун, Гана, Уганда, Мексика секілді алыс жақын елдерден келді. Димаш 3 сағат бойы тек жанды дауыста ән шырқады. Түркияның әдемі Ыстамбұл қаласынан келгенбіз. Осы Астанаға 2-ші рет барым. Ең алғашқы рет 2019 жылы сол кезде Астананың аты Нұр Сұлтан болғанда Димаштың арнау концерті болды. Сол концертке бардық. Енді 2-ші концертке 3-ші осы күні келдік. Мен 2019-да Түркияға қайтқанда қазақ тіліне деген қызығушылығым бастады. Солай үйрене бастадым. Димаштың әндері, сұхбаттары арқылы үйрендім. Біз бүгінгі керемет кешке Канададан келіп отырмыз. Бұған дейін 2019 жылы Астанадағы және 2022 жылы Алматыдағы концертке келдім. Димаштың 10-15-ке жуық әнін білем. Қазақ жігіті француз әнін орындағанда таң қалдым. Содан бері оның әндерін тыңдап келем. Мен Испаниядан Димаш Құдайбергеннің концертіне арнайы келдім. Оның дауысы, әнді орындау мәнері ерекше. Димаштың шығармашылығы жастардың бойында өнерге деген жаңа көзқарасты қалыптастырды деп айта аламын. Алматыда қала күніне орай дәстүрлі Apple Fest фестивалі өтті. Мерекелік шараға 100 мыңнан астам адам жиналды. Апорт алмасын жаңғыртып жүрген 50 шаруа қожалығы өнімдерін ұсынды. Сонымен бірге ұйымдастырушылар 1700 тонна алма шырынын әзірледі. Дәстүрлі алма фестивалі Тұңғыш президент саябағында бар сан салтанатымен ұйымдастырылып келеді. Мерекені қала тұрғындары асыға күтеді. Биылғы басты ерекшелік алмадан қайнатылған шырын болды. 1700 тонна көлемінде әзірленген сусын елдің Гиннес рекордтар кітабына енгізілді. Қала тұрғындары компоттан дәм татты. Әрине шаруашылық қожалығының осындай фестивальдер керек. Елдер, халықтар көреді Алматының апорттық әлі де бар екенін. Осы Алматының алмасы деп. Осы біздің жастарға ары қарай үлгі болып, ары қарай еңбектеніп, жастар осыны ары қарай алып кетсе, нұр үстіне нұр ғой. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Су ресурстары маркетингі жауапкершілігі шектеулі серіктестігі инвестициялық бағдарламасы аясында қандай жұмыстар жүргізіп жатыр? Бұл сұраққа қоғамдық белсенділері журналистер мен Шымкент қаласының табиғи монополияларды реттеу департаментінің басшылығы ақпараттық түсіндіру туры кезінде жауап алды. Сумен жабдықтау және кәріз мәселелері қаланың барлық тұрғындарына қатысты. Сондықтан іс-шара шынайы қызығушылық тудырып отыр. Келушілерге екі нысан көрсетілді. 17-ші шағын ауданда 50 жыл болған су құбыры желісі қайта жаңартылуда. Қатты тозу апатқа шығындарға және көрсетілетін қызметтердің сапасына әсер етеді. Қазір мұнда ұңғымасыз сырмалар мен өртке қарсы гидранттар орнатылуда. Жұмыстар қараша айының соңына дейін аяқталады. Бүгінгі пресс-тур ең басты мақсаты бұл инвестициялық бағдарламадағы жұмыстар қалай жүріп жатқанын көру. Қазіргі таңдағы жұмыстар. Енді 2024 жылға шамамен 4 миллиардтай қарастырылған болатын, ол су
су қызмет, су беру қызметіне, су бұру қызметіне қарастырылған. 2,5 миллиард шамамен су қызметіне, су бұру қызметіне 1,5 миллиардта қарастырылған болатын. Енді қазіргі енді таныстырып отырып, енді көріп отырып. Инвестициялық бағдарламаларға бөлінетін қаражат тарифке тікелей байланысты. Шымкентте бұл көрсеткіш Қазақстанның көптеген облыс орталықтарымен салыстырғанда өте жоғары. Кәсіпорын су және кәр желілерінің тозуын азайтуға тырысады. Капремонтына, трубаларды жөндеуге, трубаларды ауыстыруға бар ғой, көп қаржы бөлініп жатыр. Ол өте жақсы. Мысалы, қазір естейміз, Ақтауда қазір су жоқ. Мына Астаналарда су болмай қалады. Неге? Мен қазір оны былай талдап қарадым. Ол жақта, мысалы, мына трубаларды ауыстыруға ақша бөлінбейді. Бөлінсе бір жаңа өзінің табысынан 2-3-4% бөлінеді деген. Ал Шымкентке мен сұрадым. Шымкенттік деді, өз табысынан 47% ремонтқа бөлінеді. Қазақстанда инженерлік коммуникациялардың тозуын азайту үшін коммуналдық салаға инвестиция салу мәселесі өткір тұр. Қазір үкіметте төмен пайыздық мөлшерлемелері бар коммуналдық кәсіпорындарға ұзақ мерзімді кредит беру тетіктері әзірленуде. Су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде сыртқы инвесторлардың қаражатын тарту мәселесі бұрыннан шешілген. Еуропаның қайта құру банкісі Қазақстан үкіметімен жасаған меморандумының арқасында 6 келісімшартқа отырып, біздің мынау негізгі қорларымызды жаңғыртуға қаржы берді бізге. 60 миллион евро көлемінде. Биогаз қондырғысын орнаттық. Орта Азия, Қазақстан бойынша бірінші үлгілі осы жаңағы очистное сооружениені құрдық. Қазақстан халқына жолдауында ел президенті инженерлік коммуникациялардың тозуын азайту стратегиялық міндеттердің бірі екенін атап өтті. Шымкент су арнасының әкімшілігі мұны жақсы түсінеді және бюджет қаражатын тартпай-ақ мәселені шешуге тырысады. Ақпараттар легін экономика жаңалықтар топтамасы сабақтайды. Арнада қалыңыз. Отырар телеарнасындағы экономикалық жаңалықтар топтамасы Черемушки маркетінің қолдауымен шығады. Қазақстандықтар ипотеканы жиі рәсімдей бастады. Финпром.кз порталының мәліметіне сүйенсек, бір жылда тұрғын үйді несиелендіру секторы 13% өсті. Әсіресе халқы тығыз орналасқан оңтүстік аймақтардағы ағайын кредитті көбірек рәсімдеген. Түркістан облысындағы тұрғын үй сатып алуға берілетін несие 77.4% артқан. Шымкентте бұл көрсеткіш 16% жуықтайды, ал Алматыда 14% өскен. Мәселен, былтыр жалпы 117 мыңға жуық ипотекалық несие берілген. Оның 54% әйелдер қауымның еншісіне жазылыпты. Биыл мемлекет есебінен 170 мың тұрғын үй салынады. Бұл туралы құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитеті төрағасы мәлімдеді. Бақытжан Жүнісбековтің айтуынша, биыл азаматтарды тұрғын үймен қамтамасыз етудің қосымша шаралары енді. Соған сәйкес 16 мың пәтерді қамтитын тұрғын үй кешендерінің құрылысы басталады. Бұған қосымша 22 мың пәтер жалға берілетін болады. Әлеуметтік осал топтар үшін әкімдік тарапынан арнайы сертификаттар қарастырылған. Бұл ипотекалық тұрғын үй несиелері бойынша бастапқы жарнаның бір бөлігін жабуға мүмкіндік бермек. Келер жылдан бастап елімізде уран өндірісі ұлғайып, экспортқа жіберілетін дайын өнім тағы 4000 тонна артпақ. Ол үшін өндірістік технологиялар жетілдіріліп, шикізаттың мол қоры бар кен орындарында барлау жұмысы жүргізіле бастайды. Мұнан бөлек уран құрамындағы леспе металдарды кәдеге жарату ісі де қолға алынбақ. Қазір еліміз бойынша Қаратау секілді 26 кен орнында уран өндіріледі. Биыл 22500 тонна дайын өнім алынбақ. Оның жартысы Қытайға, 1/3 Еуропа елдеріне экспорт. Өнімді көбейту үшін Қазатом өнеркәсібі ұлттық компаниясы тағы 2 кен орнында барлау жұмысын бастағалы отыр. Бұдан бөлек тағы 3 аймақ жоспарда бар. Шикізатты өңдеу кезінде бөлінетін ванадий, сканди және литий секілді бағалы металдардың да өндірісі қолға алынбақ. Ұлттық компания жұмысшыларға қолайлы жағдай жасаумен бірге әлеуметтік жобаларға да ұдайы қолдау көрсетіп келеді. Соңғы 3 жылда бұл іске 2,5 миллиард теңгедей қаржы жұмсаған.
Назарларыңызға 16.42-ке арналған валюта бағамын ұсынамыз. Ұлттық банктің ресми мәліметі бойынша ақыш доллары 479 тенге 38 тиын, евро 531 тенге 63 тиын, ресей рублі 5 тенге 27 тиын, Қытай юані 67 тенге 58 тиын. Алтынның бір унциясының бағасы 2600 доллардан асып кетті, деп хабарлайды 24 кезет. Бұл бұрын соңды болмаған жағдай. Оған доллардың әлсіреуі және ақыштан мемлекеттік облигациялардан түсетін табыстың төмендеуі себеп. Сарапшылар бағалы металл әлі де қымбаттайтынын айтады. Олардың болжауынша келер жылдың ортасына таман алтынның бір унциясының құны 3000 долларлық межеге дейін жетуі де ғажап емес. Өйткені мамандар ақышта пайыздық мөлшерлемелер төмендеп, қор биржалары тарап сұраныс жоғары болатынын пайымдап отыр. Черемушке жаңа маркеті Европадан және жергілікті тауар өндірушілерден тамаша сапалы өнімдердің үлкен ассортиментін ұсынады. Шайлар мен кәмпиттер, талғамы биік кез келген тұтынушыны таң қалдыра алатын тұздықтар мен дәмдеуіштер, шұжықтар мен ірімшіктер, сүт өнімдері мен балалар тағамдары, жаңа піскен көкөністер мен балғын жемістердің үлкен таңдауы. Шырындар мен сусындар, кондитерлік және нан тоқаш өнімдері тұрмыстық химияның кең ассортименті. Черемушке маркеті бұл өнімдердің сапасы мен балғындығының жоғары стандарты. Біз сізді 90 көшесі 20-шы мекен жайында күтеміз. Түркістанның шөлді аймақтары көгалдандырылатын болады. Осы мақсатта қытайлық инвесторлар өз жобасын ұсынып жатыр. Бұл туралы өңір басшысы мен Чанян инвестициялық компаниялар тобы өкілдерінің кездесуі кезінде белгілі болды. Түркістанның шөлді аймақтарын жасыл желекке айналдыру жоспарда бар. Осы мақсатта облыс әкімі Шанси провинциясынан арнайы келген Чанан инвестициялық компаниялар тобы өкілдерімен кездесті. Онда бірнеше жобаны талқылап, делегация өкілдері жарықтандыру, таза судың қолжетімділігін арттыру сынды жобаларды іске асыру бойынша ұсыныстарын білдірді. Кездесуге кәсіпкерлермен бірге Сиан қаласында Қазақстан Республикасы бас консулы да қатысты. Ол келіссөздерді ұйымдастыруға, консультациялық қызметтер көрсетуге және тараптардың өзара іс-қимыл процесін сүйемелдеуге қол ұшын созуға дайын екенін жеткізді. Ал өңір басшысы жаңа жобаларды жүзеге асыру барысында әкімдік тарапынан қолдау болатынын жеткізді. Бұл жерден мынау бір жолда бір жол бір белдеу дәлізі өткен. Бұл дәліз бізде мынау шығыста Қытай мемлекетімен, солтүстікте Ресей, сосын ары қарай Әзербайжан, Турцияға шығатын жолды байланыстырады және де сонымен қоса оңтүстік Азияны байланыстыратын дәліз болып есептелінеді. Жақын арада шілде айында мен өзім әріптестермен бірге сол Шанси, Хубэй және Хэнан провинцияларына барып, сол жерде әріптестермен танысып, достық және де бауырластық деген келісім шартқа қол қойып келдік. Келешекте сол құжаттың арқасында біз өзіміздің кәсіпкерлерді, өзіміздің қызметкерлерді солармен тереңірек қарым-қатынаста болсақ деген. Айта кетейік, Сиан қаласына сапар аясында жергілікті мамандар жетекші кәсіпорындар мен өндіріс орындарының жұмысымен танысып, 20-дан астам компаниямен бірлескен инвестициялық жобалар бастауға келісім жасалды. Қазір өңірлік байланыстарды күшейту мақсатында жұмыстар жасалып жатыр. Шымкентте түрлі елдерден 6000-ға жуық қатысушыны жинаған 7-ші Шымкент марафон өтті. Жарыстың ерекшелігі оған әуесқойлар да, кәсіби спортшылар да қатысалады. Дәстүр бойынша Эврика электроника гипермаркеттерінің желісі Шымкент марафонының бірлесіп ұйымдастырды. Спорт пен салауатты өмір салтын қолдану компания қызметіндегі маңызды бағыттардың бірі. Сыйлық ретінде Эврика жеңімпаздарға өз дүкендерінен техника сатып алуға сертификаттар берді. 52 жастағы Ержан Анугайбаев Шымкент марафонына 3-ші рет қатысып отыр. Ер адам бұл жола 30-қа қатысып, фирмалық бөтелкені жеңіп алды. Спасибо, Эврике, партнеру. Шымкент марафонының серіктесі
біздің супер дүкеніміз Еврикаға осындай жүлделердің ұтысы үшін рахмет. Маған дәл осындай бөтелке қажет еді. Керемет болды. Шымкент марафонының танымалдылығы жыл сайын артып келеді. Бұл жолы іс-шара рекордтық 6000 қатысушыны жинады. Бұл оның жүгіру мен белсенді өмір салтын ұнататындар үшін маңыздылығын көрсетеді. Марафонға қатысушылар өздерінің спорттық жетістіктерін көрсетіп қана қоймай, сонымен қатар медальдар мен грамоталардан бастап, Еврика компаниясының түрлі спорттық аксессуарлары мен сыйлық сертификаттарына дейін бағалы сыйлықтар ұтып алуына мүмкіндік бар. Это у нас седьмой марафон, седьмой Шымкент марафон. Бұл біздің жетінші марафон. Оның тарихы 2018 жылдан басталды. Алғашқы жылы бізде 1000-нан аз қатысушы жүгірсе, ал биыл 6000 адам жүгірді. Жобаның аумағы кеңейіп келеді. Жүлде қоры 14 миллион теңге. Алматы тұрғыны Игорь Кравчук Шымкент марафонына үнемі қатысады. Ер адам ең бастысы қатысу, бәсекелестік атмосферадан ләззат алу және өзін өзі сынау мүмкіндігі екенін айтады. Биыл спортшы жұбайымен бірге жүгірді. Ну и когда соревнуешься с собой. Біз кәсіпқой емеспіз. Біз үшін қатысу әлдеқайда маңызды. Сіз өзіңізбен жарысып, адамдармен бірге жүгіргенде, бұл адреналин береді және эйфорияны тудырады. 2016 жылдан бастап Еврика Шымкент марафонын танымал етуде шешуші рөл атқарып келеді. Сонымен қатар жетекші тұрмыстық техника дүкендерінің қызметкерлері белсенді өмір салтына деген сүйіспеншілікті өз мысалымен көрсетіп келеді. Биыл Шымкент марафонына 100-ге жуық қызметкер қатысты. Поддержка данных мероприятий очень важна. Бұл шараларды қолдау өте маңызды. Мұндай адамдарға салауатты өмір салтын ұстанудың және дене шынықтырудың қаншалықты маңызды екенін түсінуге мүмкіндік береді. Қазір қонақтар Қазақстанға спорттық шараларға қатысуға жиі келеді. Бұл да біздің республикамызға оң әсер етеді. Шымкент марафоны қаланың спорттық өмірінің маңызды бөлігіне айнала отырып, жүгіруді ұнататындардың сүйікті іс-шарасына айналды. Марафонды ұйымдастырушылар мен демеушілер де бір орында тұрмайды. Олар жыл сайын жүгіруге қатысушылардың жағдайын жақсарту үшін жаңа бастамалар енгізеді. Бүгінге осы арнамыздың әлеуметтік желідегі парақшаларына жазылып алуды ұмытпаңыз. Оңтүстік Рабат газетін оқып отырар телеарнасын көріңіз. Студияда болған Жанерке Құмар, келесі кездескенше. Назарларыңызға 17-ші қыркүйекке арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. 17-ші қыркүйек сейсенбі күні жауын жауады. Ауа температурасы күндіз +24, түнде +13 градус жылы болады.